Бәріңе сәлем достар, сендермен бүгін мен Бейбарыс. Достар, бүгін біз Clash of Clans ойынының бірінші летсплейімізді бастайтын боламыз. Ендеше кеттік. Достар, бүгін біз 40 кабанмен атака жасайтын боламыз. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, король королева өліп қалған. Енді бірдеңе қылып алатын шығармыз. Ендеше көрейік енді достар. Бұл біздің бірінші тестіміз. Алдағы уақытта 40 колдун, Валькирия, алдағы уақытта сөйтіп шығарып тұратын боламын. Шығарып тұратын боламын достар. Және де мына база келеміз. Өзімізге қазір енді қарсылас команда іздейік. Команда деп ғой, ойыншы. Достар, менің видеоларым ұнаса лүпілдеріңізді басып отырыңыздар, және де менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де міне қазір мына жасақ бұл жерде адская гончалар бар екен. Король королева болғандықтан мен енді оңай адамға жасап көрейік енді. Оңай базаға. Мынау кішкене келеді екен енді, мынаумен жасап көреміз. Қараңыздар достар, мен жіберейін деп жатыр. Міне. Мына жерде бір жүзін тастаймыз. Мына жаққа бір жүзін тастаймыз. Қиратады ғой енді, красавчик. Мен негізі ең жақсы көретін осы Clash of Clans'та кабандар ғой. Мықты ғой кабандар негізі. Уровень көтерсеңіз тіпті жақсы. Мә, жарысы өліп қалды ғой. Достар, енді 100% ала алмайтын сияқтымыз. Ақырын мына жақты мақтарын тазалай берейік. Достар, 100% бар ма білмедім. Қазір көреміз енді. Колдуным алтыншы ой, ой, колдун деппін ғой достар. Кабан, кабан. Немене, достар, достар деп айта беремін, айтты. Кешірім сұраймын достар. Ой, тағы айтып қойдым. Кешірім сұраймын. Мә, королева. Өртен өл, өртен өлейін. Мен бүкіл видеомды құрттым ғой енді. Мына жерде бір кабан қалыпты. Достар, негізі 100% алмасақ та бүкіл ловушка, пушка бәрін жардық. О, мынау кабан молодец. Молодец, үйді жарып отыр. Мына екі мот тірліктерін бітіріп жатыр әйтеуір. Артық дыбысқа ренжімеңіздер достар. Және де алдағы уақытта мен достар 40 шармен жасап көрейін деп жатырмын. Алдағы уақытта шығады ол видео. Үй, ұзақ болып кетті мына. Үйді алдық достар, 74%. Король, королева болмаған кезде 100% алып тұр едік. Және де алдағы уақытта менде идея көп. Мен туралы 10 факт түсірейін деп жүрмін. Алла қаласа шығады ол деп, ол видео. Уақыт жетпейді осы. Хотя бы осы черный эликсирді алшы. О, молодец, алып отыр. Достар, мен алтыншы уровень ойбай дірілдеп кетті ғой. Алтыншы уровеньнің кабан қарасаңыз. Найнти уан ғой, шашын сарыға бояп алған. Он ақ секунд қалды достар. Ой, мына жақта қалдым жарылып кетті. Достар, уақыт бітті. Негізі, почти алдық 100%, бірақ менде король королева болған кезде 100% алып тұр едік. Міне достар, бүгінгі видео осындай болды. Видеоны ұнаса лайк басыңыздар, комментарий жазып, және де менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Аман сау болыңыздар достар.